Армысыздар, басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Бүгін елбасы Ақордада Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры ғалым Қайыр Мұтановты қабылдады. Кездесуде оқу орнының ғылыми әлеуетін дамыту мәселелері мен 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдаудың басым бағыттарына сәйкес кадр даярлау барысы талқыланды. Мемлекет басшысы университет тарапынан атқарылып жатқан жұмыс нәтижелеріне баса мән беріп, жаһандану кезеңіндегі жоғарғы оқу орындарының рөліне айрықша назар аударды. Ал ғалым Қайыр Мұтанов оқу үдерісін заманауи талаптарға бейімдеу нәтижелеріне сөз етті. Қазақстанның ең үлкен басты университетін басқарып отырсын. 20 мың студенті бар университет бізде жоқ. Шетелдік студенттерді білім алады. Қазақстанның ұздардың ішіндегі университеттің рейтингі де жоғары. Бәріміз білеміз, еліміздің негізгі оқу орны болып саналатын жерде жұмыстап жатсын. Қазір университеттегі ғылымды өркендетіп өндіру мәселесі. Жаңа экономикаға байланысты индустрияға, ғылымға, техникаға, ақпарат құралдары мамандарын дайындау мәселесі қолға алынып жатыр. Осының барлығы қалай жүріп жатыр? Соңғы жолдау индустрия 4.0 үлкен міндет дейді. Әсіресе жоғары оқу орындарына, оның ішінде ұлттық университеттерге. Өйткені рухани жаңғыру болсын, сонымен қатар индустрия 4 болсын, олардың тікелей негізгі жұмысы осы университеттердікі. Қазіргі заман талабына сай боламыз десек, осыған біз лайық болуымыз керек. Сол себепті жаңа сіз өзіңіз айтқандай барлық жан жақты біз өзіміздің университетімізді трансформациялау жасадық. Негізгі мақсатымыз әлемдік деңгейдегі зерттеу университетін айналдыру. Одан жай ғана емес, алдын қатарлағы университет заман талабына сай мамандар ғана емес, сонымен қатар ғылымды дамыту, инновацияны дамыту. Жалпы университеттер қазіргі инновациялық экономиканың драйвері болуға тиісті, өзім солай қабылдаймын. Сол бағытта біраз жұмыстар жасадым, бірнеше жаңа жобаларды қолға алдық. Ол біріншіден өзіңіздің қолдап, өзіңіздің инициатива жасаған суперкомпьютер. 2015 жылы Қытайдың президентімен жолыққан кезде өзіңіздің ұсынысыңыз болды. Соңына түсіп 2 жылда жүріп, қазір 2 үкіметті аралық келісімге қол жеткіздік. Егер барлығы дұрыс орындалатын болса, осы жылдың бірінші жартысында суперкомпьютерді алғанымыз деп отырмын. Сол үшін сізге көп рахмет айтқым келеді. Сол суперкомпьютердің негізінде IT технопарк ядро. Одан кейін ол жай ғана университет емес. Осы Альянс университеті Шелковый пути деген үлкен альянс бар, 130 университет соған кіреді. Соларды қазір тарттым. Сонымен қатар университеттің қабырғасында 10-нан аса жоғары технологиялық IT компаниялар бар. Ғылыми зерттеу бар ма өздеріңде? Ғылыми зерттеу өзімізде 8 мына естественно научный направление бойынша, 8 мына гуманитарлық направление бойынша. Олар өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Соңғы уақытта ғылымның көлемі 2 есе артты. Қазір 4.5 миллиардтай өзіміз ғылымды талқыға тартып жатырмыз. Сонымен қатар мына публикационный активность дейді, мына скопусқа кіретін, өйткені әлемдік деңгейде журналдарға кіретін публикациялар саны 5 есе асты. Қазір жалпы жаңағы 20 мыңға жақын студенттер оқиды дедік қой, солардың гуманитарлары қанша, естественниктер қанша? Негізінен естественниктер бойынша қазір 60% бізде. Олар көбейіп жатыр, одан өзімізде соған ден қойып жатырмыз. Соңғы уақытта мына жолдамаға байланысты, мына 4-ші индустрияға байланысты жеке факультет шығардым IT технология бойынша. Екі жаңа кафедра аштық, блокчейн бойынша, одан биг дата бойынша. Бұдан көп жыл бұрын солтүстік Қазақстан университетті басқарып жүргенге танысып едім. Сол жерде көп жұмыс істедім университетте жүріп. Одан Өскеменде оның техникалық университет жалпы жұмыс істедім, соның барын ескере отырып мына ең үлкен университетке апарып қойдым. Жұмыстың жалпы жаман емес, естіп отырмын, әлі де істейтін жұмыстар көп. Жаңа білім ұяларын ашу кезінде Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибесін ескеру керек. Бүгін елбасы Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымын қабылдап осыған зер салды. Білім ошағының негізі қаланған 10 жыл ішінде 5600-ден аса түлек түлеп ұшты. Олар қазақ, орыс және ағылшын тілдерін жетік меңгерген. Бұл Қазақстанда үш тілді оқыту жүйесін іске асыру мүмкін екендігін қоғамға дәлелдеп берді, деді президент. Сондай-ақ мемлекет басшысы Назарбаев зияткерлік мектептерінің біздегі орта білім жүйесіндегі айрықша рөлін атап өтті. Ал дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымы Күләш Шәмшіддинова мектепке қабылданатын балалар қарым қабілетіне қарай іріктеліп, қатаң байқаудан өтетіндігін айтты. Тіпті шалғай ауылдардан келіп жатақханада тұрып оқуға да мүмкіндік бар. Тек білім мен оқуға деген ынта болса болғаны. Ұстаздар да арнайы талапқа сай болуы тиіс. Балаларды еліміздің және шетелден келген мұғалімдермен қатар болашақ бағдарламасының түлектері де оқытады екен.
Зияткерлік мектептер деген орта білім жүйесінде үлкен жаңалық. 2008 жылы мен тапсырмам менен басталды. 20 мектеп салынды. Барлық облыстарда осы мектеп арқылы біз халықтың барлығына түсіндірдік. 5660 бала бітіріпті. Бәрі үш тілде. Қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде сөйлеп шықты. Мінекей мұнда тұрған ешқандай қиындық жоқ. Және бітірген балалардың барлығы университет түсті. Халықаралық университет салған кезде соларға балаларды конкурстан өтуге дайындау үшін осы мектептерді салдық. Енді бұл мектеп басқа барлық мектептерде өнуге болып отыр. Осы арқылы үйретіп жаңағы мектептерді қайта құру мәселесі осы зияткерлік мектептерге қарап шешіліп келе жатыр. Сондықтан қазіргі жағдай қалай, ары қарай қандай ойымыз бар, соны сұрау үшін әдейі шақырып отырмын. Өзіңіздің тапсырмаңызбенен бұл мектептер ашыла бастады. Жаңа өзіңіз айтқандай 20 мектеп жұмыс істеп тұр. Жұмысшының да баласы оқиды, дәрігердің де баласы оқиды. Қабілетіне байланысты. Бәрі қабілетіне байланысты, барлық балалар оқып жатыр. Алыстағы ауылдардың келеді, жатақханасы бар. Жатақханасы бар. 3000 бала бұл ауылдың баласы менен кішкентай қалалардың балалары қазір оқып жатыр. Қазір 15000 баланың айналасында оқып жатыр. Мына біздің 2010 жылдан салыстырған кезде қазір бір орынға конкурс 9-10 бала. Бұрын 1-2 бала болатын. Конкурс өте үлкен. Биыл біз Назарбаев зияткерлік мектептеріне 2000 бала қабылдаймыз деп отырмыз. Жаңа оқу жылына қазірдің өзінде 15000-нан артық өтініштер келіп түсті. Енді осы жылдардың ішінде үлкен жұмыстар атқарылды. Өзіңіздің қолдауыңызбен, үкіметтің қолдауыменен ең бірінші мәселе біз мына мұғалімдердің коллективін құрып шығардық. Қазіргі таңда 2800 мұғалім жұмыс істейді. Бұлардың 195-і шетелдік мұғалімдер. Бірақ біздің мына мектепте қазір болашақ бағдарламасынан 102 адам оқып жатыр. Бізге өте үлкен көмек болашақ бағдарламасы көрсетіп отыр, ұстаз болып жұмыс істеп жатыр. Назарбаев университетін бітірген 81 адам жұмыс істеп жатыр. Биылдың өзінде біздің мектепке біздің Назарбаев зияткерлік мектебін бітіріп, Назарбаев университетін басқа педагогтарды бітіріп 24 баламыз өзімізге мұғалім болып қайтып келді. Бізде 4 доктор наук жұмыс істейді, 22 кандидат наук жұмыс істейді, 719 магистр жұмыс істейді, мұғалім болып жұмыс істейді. Телеарналарда отандық өнімдердің үлесі артып, танымдық ағартушылық бағдарламаларға баса назар аударылуы тиіс. Көркем фильмдер мен сериалдар патриотизмді насихаттауы қажет. Ұлтқа, халыққа еңбегі сіңген тұлғалар мен қайраткерлер жайында фильмдер көп болғаны жөн. Бұл туралы бүгін Нұр Отан партиясы жанындағы Мирас республикалық кеңесінің отырысында айтылды. Жиында ұлттық кодты қалыптастырудағы мемлекеттік телеарналардың рөлі, басылымдар мен телетуындылардың сапасы туралы кеңінен әңгіме болды. Еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевтың айтуы бойынша 2016 жылмен салыстырғанда 2017 жылы сериалдардың толық хронометражы 2500 сағатқа артқан. Яғни отандық арналар шетелдік өнімдер санын 2500 сағатқа қысқартты. Сонымен қатар елбасының рухани жаңғыру мақаласында айтылған басым бағыттарды орындау мақсатында «Жаңғыру жолы жаңа тұрпат» атты деректі фильм түсірілді. Сондай-ақ 131 әлеуметтік бейнеролик дайындалған. Бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да жалғасады. Аптаның басында елбасының қабылдауында болдым. Сол кезде президент телеарналардағы сериалдық өнімдердің сапасын арттыру қажеттілігіне тоқталып, масс-медиа жастарға патриоттық тәрбие беру ісінде маңызды рөл атқаратын атап өтті. Елбасының тікелей тапсырмасы бойынша министрлік тарапынан ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. 17 жылы министрліктің тапсырысымен 40 отандық сериал түсірілді. Қазіргі қазақ телевизиясының жағдайы, телекөрермендердің көңілінен шыға ма, жоқ па? Сапалары қандай? Отандық хабарлардың қазіргі телеэфирде үлесі қаншама? Мысалы, ақпараттық Қазақстан 20 деген бағдарлама бойынша біз осы уақыттың өзінде отандық хабарлардың мысалы телеэфирде үлесі 95%-ға жету керек. Біз соған қол жеткіздік пе, жоқ па? Міне осының барлығын саралап Мирас кеңесінде қаралып жатыр, бұл өте орынды деп есептеймін. Келер жылдан бастап еліміздегі дәрігерлердің орташа жалақысы 50%-ға өседі. Денсаулық сақтауды дамыту республикалық орталығының бас директоры бүгін осылай деді. Сондай-ақ аталған саланы цифрландыру мақсатында келер жылы қағазбастылықты жойып, электронды медициналық форматқа көшу жоспарланып отыр. Тақырыпты Қорған Төреғожа сабақтасын. Бүгін Денсаулық сақтау министрлігі былтырғы атқарылған жұмыстарын қорытындылап алқа мәжілісін өткізді. Жиынды бастаған премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев саланы жаңғырту үшін ең алдымен цифрландыруға баса мән беру керектігін айтты.
Жылдың соңына дейін денсаулық сақтауды цифрландыру бойынша барлық мәселелер аяқталу қажет. Бүгінгі таңда республика бойынша объектілердің 55% интернетке қол жетінді, жұмыс орындарының 79.6% компьютермен жарақтандырылған, объектілердің 75.5% медициналық ақпараттандыру жүйелерімен қамтылған. Денсаулық сақтау министрлігі өңірлермен бірлесіп 2018 жылдың соңына дейін осы көрсеткішті 100% дейін жеткізуге тиіс. Сонымен қазақстандықтардың жалпы өмір сүру ұзақтығы шамамен 72 жас. Былтырғы қорытынды бойынша өлім жетім 3.1, бала шетінеуі 6.2, ал ана өлімі 5.5% азайған. Бірақ елімізде қатерлі ісік ауруы өршіп тұр. Ішек обыры бойынша Маңғыстау мен Қызылорда облыстары көш басында. Республика бойынша жылына қатерлі ісікке шалдыққан азаматтардың орташа саны 36 мыңнан асқан. Сондықтан Ерболат Досаев алдағы уақытта елімізде қосымша онкологиялық орталық пен диспансер салынып қалуы мүмкін екенін айтты. Бір бұл емес, кеңейтілген алқа мәжілісінде дәрі-дәрмек мәселесі де қауыз алды. Министрлік былтыр отандық тауар өндірушілермен ұзақ мерзімді 25 келісім шарт жасасқан. Осының негізінде аурухана, емханаларға медициналық бұйымдар мен дәрілік заттың 1600-ден аса түрі жеткізілді. Саладағы басты жаңалықты айтайық. 2019 жылдан бастап дәрігерлердің орташа жалақысы 50% артады. Бұдан соң ақ халаттылардың еңбекақысын министр емес бас дәрігер тағайындап отырмақ. Ол үшін бізде Қазақстанда медициналық ұйымдардың 80%-дай бөлігі бүгінгі күні жеке шаруашылық түрге көшті. Яғни олардың жалақысын министр шешпейді, олардың жалақысын бас дәрігер шешеді. Бас дәрігерлер де өзінің менеджмент, яғни басқару қабілеттерін жақсарту аясында керек емес шығындарды тежеп азайтып, одан да сол босатылған ақшаны дәрігерлердің жалақысына жұмсау керек. Онымен қоса денсаулық министрлігі биылдан бастап медициналық көмек үшін мемлекеттен төленетін тариф көлемін қарастырып жатыр. Сол тариф арқасында соны көтеру арқылы да біз үміттенеміз ауруханалар, яғни медициналық ұйымдар алатын ақша көлемі ұлғаяды. Тағы бір жаңалық. Былтыр бізде жедел медициналық көмек көрсетудің жаңа ережесі бекіді. Енді созылмалы аурусында 4-ші санатты шұғыл емес шақыртуларға жедел жәрдем бармайды. Бұл қызмет емханаларда құрылып жатқан бөлімшелерге беріледі. Бізге түсетін шақыртулардың 50% осы 4-ші санатты, яғни созылмалы ауруға қатысты. Енді мұны емханаларға бергесін, жедел медициналық жәрдем бөлімшелерінің жұмысы жеңілдеп, көліктеріміз шұғыл шақыртуларға дер кезінде барады, кезек азаяды. Саладағы үкімдес бұл ғана емес. 2019 жылдан бастап медицина қызметін қағазбастылықтан арылтуы қажет. Бұл мақсат цифрландырудың аясында жүзеге аспақ. Денсаулық сақтау саласының цифрлық жаңғырту мақсатында медициналық ақпараттық жүйелер енгізілуде. 2019 жылда өздеріңізге мәлім қағазсыз денсаулық сақтау саласына өту көзделіп отырмыз. 4 аймақты қағазсыз медициналық құжат жүргізуге ету бойынша пилоттық жоба іске асырылуда. Өздеріңізге мәлім биыл бүкіл өңірлер осы жобаға қосылады. Осылайша дәрі-дәрмек алу, дәрігерге қаралу үшін кезекке тұру электронды түрде жүзеге асады. Цифрландыру бағдарламасының шарапаты да осы болмақ. Қорған Төреқожа, Ануар Тәуекелов, Хабар 24, Астана. Биыл Ақтөбеде 25 кәсіпорын өз өндірісін цифрландыру үшін қомақты қаржы жұмсамақ. Жалпы цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында барлық салаға заманауи технология енгізу жоспары бар. Сонымен бірге Экспо 2017 халықаралық көрмесінің 18 инновациялық технологиясын енгізу жұмыстары да жүріп жатыр. Биыл жаңғырудан өтетін 25 кәсіпорынның ішінде мыс және мырыш өндіріп отырған ірі компания бар. Кен игеруді 2005 жылы бастаған кәсіпорын шикізатты 270 метр тереңдіктен ашық әдіспен алады. Өндіріске Финляндияның жоғары технологиялы жабдықтары қолданылады. Компания биыл жаңғырту бағдарламасын жасап, цифрландыру шараларын жүргізбек. Өткен жылы бірнеше кеніштен 5 миллион тонна мыс және мырыш өндірген. Это увеличение объема флотации. Жаңғыртудың нәтижесінде жаңадан жабдықтар алынды, яғни мыс концентратының көлемі ұлғаяды. Өндіріске енгізілетін заманауи технологияны басқару жүйесі компьютерге көшеді. Бір тетікті басу арқылы бар жұмысты атқаруға болады. Есесіне шығарылатын өнімнің өзіндік құны арзандайды.
Компанияда 1000-нан астам адам жұмыс істейді. Басшыларының айтуынша, өндіріс автоматты жүйеге көшкен жағдайдың өзінде жұмысшылар саны қысқармайды. Себебі жаңа инвестициялық жобалар іске асып жатыр. Екі жыл бұрын Құндызды кен орнын игеруді бастады. Сол кезде Мұғалжар ауданы Егіндігүл ауылы маңында мыстың мол қоры табылған еді. Алдағы бірнеше жылда бұл карьердің тереңдігі 346 метрге дейін жетеді. Жалпы өңірде 2021 жылға дейін 93 ірі компания жаңғыртудан өтеді. Бұл мақсатқа 500 миллиард теңге жұмсалады. На 18-й год мы поставили задачу. 2018 жылы 25 кәсіпорынға қосымша жаңғырту жүргізіледі. Ауқымды жоспарды іске асыру үшін 35 миллиард теңге жұмсалады. Облыс билігі мен ірі компаниялар арасында бірлескен жол картасы жасалды. Яғни қай өндіріске қандай жабдық алынатын біліп отырамыз. Бұл мамандарды дайындау үшін қажет. Жаңғыртудан өтетін компанияларда мамандардың біліктілігін арттыру, жұмысшыларды қайта оқыту шаралары қатар жүреді. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, Хабар 24. Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлдағы ірі ойын-сауық кешені өртеніп жатыр. Оқиға орнына 10-нан астам арнайы өрт сөндіру техникасы барған. Көлік қозғалысына шектеу қойылды. Қазір қалада желдің екпіні қатты. Соның да әсері болуы керек. Әзірге тілсіз жауды ауыздықтау шаралары жалғасуда. Бұл туралы біздің солтүстік Қазақстан облысындағы меншікті тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы хабарлады. Қазір түсіру тобымыз оқиға орнында. Толығырақ ақпаратты алдағы жаңалықтар топтамасында хабарлайтын боламыз. Дәл осы Петропавл қаласында жер үй өртеніп, панасы мен егіз баласы қаза тапты. От олар ұйықтап жатқанда түнгі сағат 12-лер шамасында тұтанған. Бұл туралы 101 қызметіне көршілер хабарлаған. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша тілсіз жау ас үйдегі сымдардың тұйықталуынан шыққан көрінеді. Болжам бойынша әйел мен оның 4 жасар ұлы мен қызы түтінге тұншығып ажал құшқан. Қазір сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр. Пожарные части. Өртті сөндіруге 6 арнайы техника жұмылдырылды. Өкінішке қарай, хабар кеш келіп түсті. Сондықтан адамдарды аман алып қала алмадық. Қала бойынша жыл басынан бері 38 өрт болып, 7 адам көз жұмды. Жахан жаңалықтары. Египеттің Бахайра провинциясында екі пойыз соқтығысып 19 адам қаза тапты. 40-қа жуығы жараланған. Қолда бар мәліметке қарағанда апат Абу-эль-Хави станциясында болған. Елдің көлік министрі оқиға орнына аттанды. Қазір апат болған жерде жедел жәрдем қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша құрбандар саны әлі артуы мүмкін. Сауд Арабиясы бастаған араб коалициясы Йеменнің солтүстігінде орналасқан Саада қаласына әуеден соққы жасады. Рейтер агенттігінің хабарлауынша 5 адам қаза тауып, тағы 14-ті түрлі деңгейде жарақат алған. Қатарында балалар да бар. Дерек бойынша оқ тұрғын үйлерге жаудырылған, ал коалиция өкілдері оқиғаға қатысты тіс жармай отыр. Естеріңізге сала кетейік, Йемендік үкімет мүшелері мен көтерілісші хуситтер арасындағы қарулы қақтығыс 2014 жылы басталған. Бір жыл өткен соң араб елдерінің коалициясы Йеменнің ресми билігін қолдайтынын білдіріп, елге әскерін кіргізді. Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше шиеленіс салдарынан кемінде 10 мың адам қаза тапқан, ал 20 миллионға жуық тұрғын гуманитарлық көмекке мұқтаж. Қирандылар астынан бір әйелді таптық. Ол сол жерде басқа адамдардың да бар екенін айтты. Біз қирандыларды аршып жатқан кезде тағы бір жарылыс болды. Барлығымыз қайда барарымызды білмей, жапа тармағай жан жаққа қаша жөнелдік. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.